Жерлесіміз ауыр атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Айдар Қазов Қытайда өткен 29-шы бүкіләлемдік жазғы универсиададан алтынмен оралды. Жұлқа көтеруден 145 келіні, серпе көтеруден 186 келіні зілтемірді көтеріп, бірінші орыннан көрінді. Осылайша байрақты бәсекеге қатысқан 140 елдің спортшысын артқа тастады. Бүгін чемпионды қабылдап, жеңісімен құттықтаған облыс әкімі Айдар Қазовқа 1 миллион теңге сыйақы табыстады. Тайбэйдегі 29-шы дүниежүзілік универсиада ойындары Қазақстан құрамасы үшін сәтті өтті. Дүбірлі додада 3-1 солтүстік қазақстандық спортшы ұлттық құрама сапында ел намысын қорғады. Қазақстанның қоржынына салынған 3 алтынның бірін ауыр атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Айдар Қазов еншіледі. Туған жеріне енді оралған чемпионды облыс әкімі Құмар Ақсақалов қабылдап, жерлестерінің үмітін ақтаған үшін алғысын білдірді. Честь нашей области. Солтүстік Қазақстаннан барған жеңіл атлет Екатерина Эктова жарақат алуына байланысты жоғары нәтиже көрсете алмады. Михаил Литвинов болса үздік ондыққа енді. Ал Айдардың алған алтынның орны ерекше. Бұл спортшыны қолдаған теріскерліктердің ғана емес, күллі Қазақстанның қуанышы. Ол кейінгі өсіп келе жатқан жас спортшыларға үлгі, біз үшін мақтаныш. Кейін өңір жетекшісі Қытайдағы универсиададан алтын тағынып келген зілтеміршіге құрмет грамотасымен бірге 1 миллион теңге ақшалай сыйақы табыстады. Марапаттан спортшының жаттықтырушысы Эрик Әлібаев та құр қалған жоқ. Бапкерге алғыс хатпен 500 мың теңге табысталды. Ауыр атлет Айдар Қазов универсиадада бірінші шыққаннан ақ 77 келіні бағындырып, қос сайыста жұлқа көтеру бойынша үздік үштікке енді. Бұл кезеңде жерлес спортшы 145 келіні еңсерсе, Канада атлеті 147 келі, Ресей спортшысы 150 келі зілтемірді көтеріп айтарлықтай қауіп төндірген. Ал серпе көтеруде Айдар бірінші мүмкіндіктен 175 келіні оңай көтерді. Бұл көрсеткіш жүлденің ауылы алыс еместігін анықтап берді. Екінші мүмкіндікте Канада мен Ресей спортшылары бағындыра алмаған. Салмақты бойынан оңай асырып, нақты алтынға қол жеткізді. Первый подход 175. Кейін үшінші екінші орынға ілігіп тұрғаным анық болды. Маған одан кейінгі екінші мүмкіндік маңызды болды. Себебі бұдан мүдірсем үшінші рет көтеру көтермеуім екіталай болды. Күш таусылады ғой. Сондықтан екінші ретте бірден 186 келіге тапсырыс бердім де соңғы шығып күшімді сынадым. Бұл менің алтын алуыма себеп болды. Жиында Петропавлда жаттығып жүрген жас зілтеміршілер Айдардың жеңісіне мақтанатындарын айтса, ардагер спортшылар чемпионға ақ тілектерін жаудырды. Айдар үшін алда тағы бір үлкен сын тұр. 22 жастағы чемпион қарашада ақшта өтетін әлем чемпионатына таңғалып отыр. Ақбөпе Тәңірбергені Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Бүкіл әлемдік универсиада чемпионын Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде де құттықтады. Мұнда Айдар Қазов студенттермен кездесті. Зілтеміршіні үлкен жетістігімен университет ректорының міндетін атқарушы Айдос Мұқатаев құттықтады. Ол спортшыға ақшта өтетін әлем чемпионатында ел намысын абыроймен қорғауды тілеп, Айдар мен бапкеріне ақшалай сертификат табыс етті. Ал ауыр атлет өз кезегінде жылы лебіздері үшін алғысын білдіріп, студенттерді спортпен айналысуға шақырды.